Al Qamşıbek Qoңқабаев алдағы жарыстарға бармайды, тіпті оны ұлттық құрамадан алып тастады дегенде ақпараттар шығып жатыр. Әрине, кейінгісі қате. Өйткені аса ауыр салмақтағы боксшымыз жоғарыда айттық, бірер ай бұрын олимпиада жолдамасын алып қойды. Енді тікелей жазғы ойындарға дайындық жүргізеді. Жаттығудың барысы индивидуалды форматта болады. Қамшыбек лицензиялық жарысқа бармайды. Оны басқа елдердің біріне оқу-жаттығу жиындарына жіберуді ойластырып жатырмыз деді. Ұлттық командамыздың бас бапкері Мырзағали Айтжанов Meta Rating KZ тілшісіне берген сұхбатында. Айта кетейік, Қамшыбек осымен екінші рет жазғы ойындарға қатысқалы отыр. 2020 жылы Токиода өткен олимпиадада қола жүлдегер атанды. Бұған қоса ол кәсіпқой бокста да бағын сынап, бүгінге дейін 5 кездесу өткізіп үлгерді.